Қызылордада ана мен бала орталығында жаңа туған сәбилерге әрқайсының өз есімі жазылған домбыра сыйға тартылды. Бұл рухани жаңғыру орталығының игі бастамасы. Ұлттық тәрбие ұлттық құндылықты дәріптеуден басталады. Сондықтан ұйымдастырушылар қазақтың қара домбырасын сыйлау арқылы баланың бойына тәлімді тәрбие қалыптастыруға болады дейді. Сондай-ақ домбыра фест шарасы аясында қаладағы мектеп, колледж, жоғары оқу орындарында үзіліс кезінде күйлер мен сыр сүлейлерінің жырлары орындалды. Алдағы уақытта бұл дәстүрге айналмақ. Қасиетті киелі домбыраны көрген сайын осы бір қызықты оқиға отбасы үшін де, өздері үшін де керемет бір күн кейін есіне алып жүрсін, ұлттық болмыстан ажырамасын деген мақсатпенен осындай жұмыстар ұйымдастырып жатырмыз. Домбыраларды бір шамасын өзіміз рухани жаңғыру орталығының қызметкерлері алдық, көпшілігін басқа да меценаттар үлестерін қосып, соған бізге алып берді. Осындай сыйлық жасалатқанына өте қуаныштымын және рахмет айтамын. Барлық аналарға, сәбилерге тек бақыт, қуаныш күлкісін сыйласын. Осы қазақы нақышта сырланған домбырамен балаларымыз күй тыңдап, ән тыңдап, жадырап, жайнап өсе берсін деген тілек білдіремін.